Ірі көшелерге орнатылған бейне бақылауларды іздеу. Қара түсті көлік 5 минут бұрын Чалсан көпірінен өтіпті. Иә, жарайсың, Икс. Әне, мен оларды көріп тұрмын. Артымызда полиция. Осымен бәрі бітті. Өз еркіңмен беріл. Полиция бәрінен хабардар. Әрине. Ендеше мынаған қалай қарайсың? Апырай, бұл не сұмдық? Ана полиция көліктері енді менің қолымда. Ойын ойнайтын сәт туды. Райан, Кори! Әке! Мен саған бір нәрсе көрсетпекшімін. Зеро, ардақты әкелерінің даусын пайдаланып, мына сөздерді балаларға жеткіз. Райан, Кори, мені тыңдаңдар. 7-ші авенюге түсіп қаланың шетіне қарай жүре беріңдер. Алдарынан көлік тауып жүгіресіңдер, тездетіңдер. Олар мені осында қамап қойды. Бұрын қандай болғанымды ұмыт, Фрэнклин. Өйткені енді бәрі өзгерді. Әлемдегі әрбір отбасы менің көліктерімнің бірін иеленбейінше мен тоқтамаймын. Алға, Икс! Абайлаңдар! Жасыл қуат соққысы! Жасыл қуат таусылды. Әке! Балаларым менің. Жоқ! Райан, бәрі дұрыс па? Әкем қайда? Райан, Кори! Әке! Зеро! Бәрінен маңыздысы шеберді құтқару. Иә, құпияның сырын аштым. Лимон, бұл іс саған лайық емес. Болған іс болды, енді үйге қайт. Алақай! Робот! Төтенше жағдай бола қалса егер бізде көмектесеміз. Қауіп-қатер төне қалса егер де сізге дайынбыз. Бізде күш бар, бізде кілт бар, тоботтарға айналатын машина бар. Алға, тоботтар! Алға, тоботтар! Бізде кілт бар. Алға, тоботтар! Бізде күш бар. Тоботтарға айналатын машина бар. Бізде күш бар, бізде кілт бар. Алға, тоботтар! Желмен жарысқан егіздер. Оқиға орнынан тікелей репортаж. Бірнеше сағат бұрын дәл осы жерде атақты Бурунг Моторстың көлік зауыты тұрған. Тездетіңдер, шөлдеп кеттім. О, су. Қане, қане. Қазір бұл жерді полиция жауып тастады. Былғағанын қарашы. Күнәсіз куәгер ретінде мен бұл зауыттың бір жола жабылғанын қалаймын. Өздеріңіз көріп тұрғандай, тұрғындар наразылықтарын білдіруде. Қане, ендеше сұрап көрейік. Мүмкіндікті пайдаланып қалайын. Полиция келмей тұрып жалақымды алып алайын. Мынау өткен ай үшін, мынау осы ай үшін. Ал мынау, мынау, мынау ауыр екен. Шамасы Бурунг Моторстың артында тұрған адам сен боларсың. Жоқ, мен. Қысылма, мойындаудың қажеті жоқ. Менің есімім Акни. Сенің қашып бара жатқаныңды теледидардан көрдім. Роботтарыңа қатты қызығам. Инженерлік өнердің ірі жетістігі деп білем. Қысқасы, мен Тобот Зероуға арналған жасанды сананы сатып алғым келеді. Естіп тұрмысың? Иә, құлағым сізде, ханым. Мақұл, бірақ ол қымбат қой. Мәселе бағада емес, маған бәрібір. Құнын айтсаң болды. Бағасын айтайын ба? 200, 300. Бұл тым көп пе? Не де болса айтайын. 300. 300? Дегенмен сіз түсінетін шығарсыз. Ендеше келістік. 300 миллион берем. Миллион ба? Алақай, әкем оралды! Әкем оралды, әкем оралды! Қош келдің, әке. Иә, дәл солай, әке. Қарақтарым, мен сендерді мақтан тұтам. Расында сендер үмітімді асыра ақтадыңдар. Өздеріңе көбірек міндет жүктеуім керек екен. О, көз тиіп кетпесін тілім тасқа. Қане, ендеше мына былықты тазалайық. Қазір ме? Иә, қазір. Барып спортқа келіңдер. Жинастырып болған соң сендерге начо әзірлеп берем. Алақай, начо, алақай! Мынау ең соңғысы. Тобот Зероудың жасанды санасының файлдары ашылуда. Аха! Файлдарды көшіру басталды. Тамаша, бәрі болған соң еңбек ақыңды есеп шотыңа аударам. Енді мен баймын. Бір немесе бірнеше файлдар бөлінген. Сыйлық мырза, сіз мені мазақ етіп тұрсыз ба? Әй, Кори, маған көмектессеңші. Ау, кешір. Қане, қазір тезірек бітіріп начо жейік. Кори! Мынау не өзі? Жаңа тоботтың кілті ме? Мені алдағаныңыз, отпен ойнағаныңыз. Жоқ, рұқсат болса тағы бір қарап шығайын. Сақтық көшірмесі болу керек еді. Зероу ірі бағдарлама. Бәлкім сол роботтың өзін бере салғаның жөн болар. Әрине, алайда ол роботтың талқаны шықты. Оны білем. Одан басқа дәл робот Зероудікіндей жүйе құрылымы бар. Екі роботтың бар екендігінен де хабардармын. Мәссаған, ғажап! Тоботтың кілттері ғажап па десем, мыналар одан да керемет екен. Қызық, бұл қалай қосылады? Оны мен білем. Тоқта, оны қауіпсіз екендігін қайдан білеміз? Маған сен, не болады дейсің? Көрдің бе? Бүлінген түгі жоқ. Айттым ғой саған. Қате, қате, қате. Жүйе істен шықты. Ей, жігіттер, начоларың дайын болды. Қап! Тыңда, онда мен жүгірейін. Жүгір, жүгір дедің бе? Ендеше жүгірейін. Жүріңдер, балалар. Начоларың суып қалатын болды. Мен жүгірем, жүгіруім керек. Алысқа кетем жүгіріп. Уай алыстап барады. Икс, оның соңына түс. Уай өте жоғары жылдамдықпен жүгіріп барады. Мен оны қуып жете алмаймын. Бір амалын тауып оны тоқтатуымыз керек. Қане қосайын. Уайға қоңырау шал. Бұл істемей тұр. Икс, сен Уайдың дерек қорына қосыла аласың ба? Байланыс орнатып көрейін. Байланыс жоқ. Дабылды қабылдай алмадым. Уайдың жүйесінде ақау бар сияқты. Жүгіріп барам! Қабай, ол бақылаудан шығып кетті. Жүгіруім керек, бірақ қайда барарымды білмеймін. Соңғы өтінішімді сұрасам бола ма? Роботқа айналдыруымды өтінем, Райан. Менің кілтім үйде қалып қойды. Ақылды кілтті қолдануыңды ұсынамын. Болмайды. Соның кесірінен қиындыққа тап болдық. Ауытқу шығып жатса түзетем. Жаңа жүйе өз күшіне енгенше ескі жүйені көшіріп тастаймын. 10 секундтан кейін ақылды кілтті сал. Баста. 10, 9. Ей, көздерге қарасаңдаршы, ей! 3, 2, 1. Тобот Икс! Роботқа айнал! Икс! Тобот Икс ақылды кілтті қабылдағанын растайды. Мәссаған! Мен жүгіріп барамын, әлі жүгіріп жүрмін. Тұра тұр, Уай өте жылдам жүгіріп өтті. Икс оны қалай қуып жетеді? Бәлкім мына жаңа ақылды кілттің арқасында Икс те ұшқыр болып кететін шығар. Қалайсың, Икс? Жылдамдық көрсеткішім сол қалпында. Күшімнің артқаны анықталды. Жасыл қуат көзі күшейіпті. 35, 65, 100%-ға артыпты. Икс күшіне енді. Райанның жоспарын жүзеге асыруды күтудемін. Жақсы, Уайды қуып жет. Протон қуаттандырғышы. Жасыл тартылыс. От соққысы. Барам! Галактиканың ең жырақ жеріне, әлде жоқ па? Осыған дейін олар мына, мына және мына жерлерде болған. Бұл көргендердің қауесеті. Дегенмен олар қайда жасырыну мүмкін? Әй, мына жақта не болып жатыр өзі? Кімсіңдер сендер? Сендерге не керек? Дилок мырза, мен мына робот мотоциклдарды сізге жібердім. Олар сіздің тоботтарды қолға түсіруіңізге көмектеседі. 30 күннің ішінде тоботтарды маған әкелетін болыңыз. Есіңізде болсын, одан ұзаққа созылатын болса, келісім бұзылады. Бір ай ма? Жіберші жүгірейін, жүгіруім керек. Әке, кешіріңізші бізді. Ақылды кілт жүйесі пайдалануға дайын, ескі жүйе өшіріліп жатыр. Әйтеуір ешкімнің жапа шекпегеніне шүкір. Алайда сендер де мені түсінулерің керек. Тоботтарды сендерге жауапкершілікпен қарайды деп сенгендіктен бердім. Олар сендерге ойыншық емес. Байқап пайдаланбасаңдар, тоботтар қауіпті болуы мүмкін. Енді түсіндік, әке. Жарайды, сендер менің рұқсатымсыз, оның сынақтан өтпеген түп тұлға екендігін біле тұра, жаңа жүйені пайдаланып көрмекші болдыңдар. Сонымен қалай? Естігеніме қуаныштымын. Мақұл, ендеше барып суық начо жейік. Алақай, суық начо жейміз. Кейінірек сендерге олардың жаңа қасиеттерін... Жоқ, қазір емес! Жоқ! Тобот Титан! Мәссаған! О, жасаған. Уақыты келгенде айтайын деп жүргем. Қолдарындағы ақылды кілттер X пен Y-дың күшін біріктіріп, гибридін шығаруға арналған болады. Сонымен, ескі кілттер секілді ақылды кілттер де оларды роботқа айналдыру үшін қолданылады. Сонымен бірге, бұнда бейне байланыс және навигатор жүйесі қамтылған. Тіпті олардың өміршеңдік деңгейі жайлы ақпарат ала аласыңдар. Демек, бәрін бақылауда ұстай аласыңдар. Ең маңыздысы, X пен Y біріккенде тобот Титан пайда болады. Керемет! Сонда ол тоботтың гибридін кім басқарады? Еш қиындығы жоқ, екеуің де басқара аласыңдар. Екі тоботты бір тұтас роботқа айналдырудың мәні неде? Оның бізге не керегі бар дегенің бе? Бұл екі жаққа бірдей тиімді. Екі күшті біріктіру арқылы айрықша күшке ие боласыңдар. Залалы да аз. Бұл ғажап қой. Бірақ маған тобот Y да жеткілікті, солай ма? Мен тобот Титанмын. X пен Y-дың бірлестігі. X алып күш иесі болса, Y өте ұшқыр. Енді менің бойымда күш те, жылдамдық та бар. Демек, сенің бойыңда тобот Y бар, сондықтан сен менікісің. Мен екеуіңе де бағынам. Саған көбірек кім ұнайды, мен бе, Райан ба? Дайода Мартқа қош келдіңіздер. Тек бүгін ғана сауда орталығының салтанатты ашылуына қатыса аласыздар. Әрбір қызыл зат таңбасы бар тауарға 30% жеңілдік қарастырылған. Естідіңдер ме? Осы дыбысты естеріңе сақтаңдар. Бұдан былай қайда жүрсеңдер де, осы дыбысты еститін болсаңдар, осында келіп маған демеу боласыңдар. Жарайды. Алдағы 30 күн бойы мен сендерге басшылық етем. Иә, иә, мақұл, иә. Өте жақсы. Енді рұқсат болса, бастық ретінде алғашқы бұйрығымды берейін. Маған тоботтарды алып келіңдер. Қане! Басеке, тоботтарды қайдан іздеп тапсақ болады? Сендер де білмейсіңдер ме? Қиын жағдайға тап болған сияқтымыз. Алдымен іздеп көріңдер. Сосын бірдеңе бүлдірсеңдер болғаны. Тоботтар өздері ақ жетіп келеді. Үнемі солай істейді. Купонымды ауыстырып алдым ау әйтеуір. Бұл жолы түскі асыма ештеңе кедергі болмайды. Ай, сені ме? Қап, купондарым! Сақ болыңдар, сендер полиция офицерімен ойнап жүр екенсіңдер. Эй, Дайода Март, қанекей халайық, қошемет көрсетейік. Қазір сіздер таңғажайып қойылымның... Бұл не сұмдық? Шөлінде құрғақ кезең басталуда. Ал сол жерде мекендейтін сурикаттар. Соңғы жаңалықтар. Бір топ мотоцикл мінген каскадерлер Дайода Марттың алдын астан-кестең етті. Жаңа дүкеннің ашылу салтанатына жиналған жұрт Сонда барып көмектесу керек. Қожайыны бұны біреу қасақана ұйымдастырды дейді. Сендер қайда бармақсыңдар? Дайода Мартқа. Жоқ, бармайсыңдар. Өтінем, әке, бұл біздің міндетіміз ғой. Олар бізді қорғау үшін жасалған. Райан, бол тездет, әйтпесе үлгермейміз. Кори, әкем біздің қылмыспен күресуші болғанымызды қаламайды. Біз ешкімді де құтқаруға міндетті емеспіз. Қане, жекпе-жекке шығыңдар, тоботтар. Байкерлердің жоспары Дайадамарттың Бірақ әке! Бұған дейін тоботтардың көмегіне жүгінгендеріңді білем. Алайда енді мен үйдемін, бәрі аяқталды. Біз соларға керекпіз. Тыңдашы, Кори, алаңдаудың еш қажеті жоқ. Бұл жағдайды полиция өзі реттейді. Аулақ кетейін. Қабат деген ай, линзамды жоғалтып алдым. Телефоным түсіп қалды. Тоботтарға қоңырау шалуым керек. Дұрыс айтасың, тоботтарды шақыру керек. Долли, бұның табылған ақыл. Олардың нөмірін білесіздер ме? Иә, кім ұялы телефонын бере тұрады? Міне. Бірақ әке, тоботтар тұрғанда жұрттың зардап шегіп жатқанына қалай қол қусырып қарап отырамыз? Бұл сендердің шаруаларың емес. Тоботтар адамдарды қорғау үшін жасалмады ма? Өзіңіз айтып едіңіз ғой. Сендер супер қаһарман емессіңдер, ол жерге бару қауіпті. Ұсталдың ба? Тоботтар, көмектесіңдер! Ой, Долли, өтінем, құтқарыңдар мені. Әлгі роботтар қайда? Әке! Мақұл, жақсы. Ендеше іске кірісіңдер. Жарайды! Ай, қыз, ана камераға қарап, қаттырақ айғайлашы. Армандапсыз, мырза. Тоботтар осында келгенде кімнің айғайлайтынын көреміз әлі. Сені ме, кішкентай? Келдіңдер ау әйтеуір. Осылай боларын біліп едім. Олардың келетінін білгем мен. Мен нағыз данышпанмын. Жақсы, дайынсыңдар ма, байкерботтар? Дайын болсаңдар, іске кірісіңдер. Икс, Уай, шабуылда! Түсіндім. Дайынсыңдар ма, жоқ па? Жеңдік! Міне саған, осы мені көрсетер әуселең. Икс, қане кімнің қожайын екенін көрсет жоған. Жарай ма? Әлбетте ол сенсің. Ғажап, баба! Сазайларыңды тартыңдар! О, не болды? Долли! Бәрекелді, алақай! Алақай! Мықтысыңдар. Орталықты шақырам. Мәссаған, әлі келіп жатыр ма? Ей, бұлар әділетсіздік қой! Жалғастыра беріңдер. Екеуін тізе бүктірулерің керек. Жасыл қуат соққысы! Олар тым көбейіп барады. Тоботтарымыз тұрғанда еш уайымдамаймын. Бұл бізге қайтыңдар деген дабыл ма? А? Мыналар не істеп жатыр? Бұдан былай қайда жүрсеңдер де осы дыбысты естісеңдер кері қайтып маған демеу боласыңдар. Жоқ, тоқтаңдар. Сендер мені бұрыс түсініп қалдыңдар. Оларды ұстаңдар. Алақай, керек! Бүгінге осыны жеткілікті сияқты. Қашырып бұзақылар Роботтарымыздың арқасында қаламыз аман, жұртымыз тыныш болды. Осының бәрі тоботтардың арқасында. Олар тоботтар! Ол роботтар солай аталады. Тоботтар! Жасасын тоботтар! Алақай! Бабах! Уайдың соққысы керемет болды, әке. Ол тіпті аяғын қозғалтып әуре болған жоқ. Міне, міне, Кори, оны жақсылап тазала. Ол сенің тоботың емес пе? Оны күтіп ұста. Түсіндім. Әке, әлгі байкерлер мерекелік шараны не үшін бұзды деп ойлайсыз? Ол айдан анық, олар бұзақылар. Бүлдіргеннен басқа ештеңе де білмейді. Иә, ол да мүмкін. Алайда ол жігіттер бізді білетін сияқты болып көрінді. Айтпағым, олар біздің келетінімізді біліп күткен сияқты. Тө, сенің уайымдамайтын нәрсең жоқ екен. Өңшең су жүректер ғой. Бізді көргенде зәрелері ұшып кетті. Тобот X пен Y ешкімнен де жеңілмейді. Көп сөйлегенше жұмысыңды істе. Ха, мырза, иә мырзам. Менің берген белгіммен полицияның дабылын айыра алмадыңдар ма? Уй! Бұл менікі. Уй! Бұл полицияның дабылы. Екеуі екі бөлек қой. Қателессін деп төлеп жатқан жоқпын сендерге. Осыдан сабақ алыңдар. Ей, мен сендерге... Билық мырза, бір күніңіз еш нәтижесіз өте шықты. Өйткені білесіз бе, бүгінгі жағдайда мен кінәлі емеспін. Мен бәрін көріп тұрам. Тоботтар бұрынғыдан да күшті, қарымды боп көрінді маған. Бірақ бұл жаман емес, өте жақсы. Өйткені жақында олар менікі болады. Ал қазір сыртқа шығып қараңыз. А? Дайынсыз бе? Нағыз шайқас енді басталғалы жатыр. Та-дам! Бұны өзім жасадым. Бұл жанкүйерлер парақшасы. Бірталай суреттерді де жүктеп қойдым. Қарап шығыңдар. Тоқтай тұр, мынау кім өзі? Әлгі байкердің біреуі ғой. Ол тыңшылық жасап жүр. Ақыры түсті ме қолыма? Акбот, роботқа айнал. Дұрыс, жарайсың. Міне осылай. Жақсы. Әрекет ететін сәт келді. Бүгінгі жаңалықтарда байкер мінген бұзақылар өткенде даяда мартта бүлік шығарса, енді бұл жолы қала орталығына келіп, Не? тағы да дүрбелең жүргізуде. Үрей ұшқан жұрт қаһармандарымыздың көмегін күтуде. Байкерботтар, сұрақтарың бар ма? Жоқ. Қараңдар, тоботтар. Жақсы, алдап шақырыңдар осында. Құп болады. Тобот Икс! Уай!